қайырлы кеш қымбатты көрермен жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары студияда аяулым сансызбаева бүгінгі студия қонағымыз жетісу облысы әкім аппаратының әдеп жөніндегі өкілі ғабит тұрсынбай аға қош келдіңіз студиямызға рахмет қош көрдік облыстағы жергілікті атқарушы органдардың қанша әдеп жөндегі өкілі бар олардың негізгі функционалдық міндеттеріне тоқтала өтсеңіз жетісу облысында мысалға, он, осы аудан қалаларымызда Әр әрқайсысында өзінің әдеп жөндегі уәкілдері бар бірақ олардың негізгі атқаратын қызметтері ә, сегізі ә, аудан қала әкімдерінің аппарат басшылары ә, бүгінгі таңда біреуі қа, ә, текелі қаласы әкімінің орынбасары Үху. міндетін қоса атқарып жатыр сонымен қатар алакөл ауданында ә, аудан әкімінің кеңесшісі осы әдеп жөндегі уәкіл лауазымын қоса атқарып жүр жалпы олар өзінің негізгі міндетінен тыс осы қызметті атқаратын болғандықтан оларға 30 пайыз үстеме ақы төлеу жөнінде ә, біз аудан қала әкімдеріне ұсыныс берген болатынбыз енді жалпы олардың негізгі міндеттеріне тоқталатын болсақ осы мемлекеттік қызметшілерге қазақстан республикасының мемлекеттік қызмет сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл саласындағы заңнамасының және әдеп кодексінің талаптарын сақтау мәселелері бойынша консультациялық көмек көрсетеді сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің егер әдеп нормаларын бұзу фактілері болып жатса соған байланысты жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарайды сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің құқықтары менен заңды мүдделері бұзылған жағдайда оларды қорғауға және қалпына келтіруге бағытталған шараларды қабылдайды Ө, одан кейін мемлекеттік қызметшілердің қызметтік әдеп нормаларын сақтауын мониторинг жүргізіп соны бақылап отырады сол сияқты мемлекеттік қызметшілер қазақстан республикасының мемлекеттік қызмет сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл саласындағы заңнамасын және әдеп кодексін бұзған жағдайларда ө, құқық бұзушылықтарды жасауға ықпал еткен себептер мен шарттарды талдау және мемлекеттік органның басшылығына оларды жою туралы ұсынымдар бере алады жалпы енді заңнамада белгіленген тәртіппен тиісті лауазымды адамдарға қызметтік әдеп нормаларын бұзуға жол берген осы мемлекеттік қызметшілердің жауапкершілігін қарау туралы ұсыныммен жүгіне алады сол сияқты осы қызметтік әдеп нормаларын сақтаудың профилактикасын жүзеге асыру үшін басқа да қызметтерді ұйымдастырады ә, сіз осы салаға келгелі үш жыл өтті осы аралықта ғы, қандай жаңағы құқық бұзушылықтар жиі орын алды мемлекеттік қызметшілер арасында жалпы енді мынау әдеп кодексінің талаптарын бұзуға байланысты бізге ауылғ ауық түсіп тұрады енді күнделікті болмаса да жиі кездесетін ә, ара ә? жиі кездесетін осы ә, мысалға кейде дөрекі сөйледі әйтпесе балағаттады болмаса ә, жаңағы тиісті өзінің лауазымдық міндеттерін ә, тиісінше атқармады ә, дегендей бағытта ә, негізгі түсетін ә, ал енді оның сыртында ә, кейде мынау сыбайлас жемқорлыққа байланысты ә, мәселелер болып жатқан жағдайда оны енді тиісті органдар мекемелер қарастырады жаңа балаға сөз айту ондай жағдайларда сіздер қандай шара қолданасыздар ең бірінші ол фактілер тексеріледі мысалға қызметтік тексеру жүргізіледі қазір өзіңіз білесіз әкімшілік процессуалдық процесстік кодекстің талаптарына сәйкес ондай арыш шағым түскен жағдайды, ө, осы процедура қозғалады мәселеге байланысты содан кейін ә, тараптардың уәждері тыңдалады егер де жаңағы мемлекет қызметшінің соны бұзғаны жайлы нақты аудио видео жазбалары болса ол есепке алынады егер ондай болмаған жағдайда ә, тіпті болған күннің өзінде де мемлекеттік қызметшіден ең бірінші түсінік беру талап етіледі содан кейін ары қаратай оның қаншалықты жаңағы орын алғаны жағдайына байланысты ол ана ә, қажет болған жағдайда әдеп кеңесінің қарауына жіберіледі ары қаратай тиісті шара қолдану үшін ал егерде ол дәлелденбеген жағдайда онда жаңағы шағым иесіне ә, дәлелді уәждерімен жүргізілген жұмысты көрсетіп ә, көрсетілген осы ә, жасалған жұмысқа келісе ма келіспей ма ол жөнінде алдын ала жауап беріліп содан кейін оның уәжін тыңдап ә, содан кейін қорытынды жауап беріледі мысалы менде мынандай сұрақ мемлекеттік қызметшілерге мысалы көңілі толмаса тұрғындардың қайда барып кімге барып арыздана алады енді ол ә, мемлекеттік қызметшілер деген ауқымы өте кең ғой ол жерде құқық қорғау саласы да бар жергілікті басқару мынау әкімшілік органдары да бар ә, республикалық органдар да бар сондықтан да әр саланың өзінің құзыретіне байланысты егер де ол жергілікті атқарушы органдар болса мысалға аудандық қалалық Ә, жаңағы әкімдіктің оның құрылымдық бөлімінің қызметкерлеріне көңілі толмаса сол жаңа мен жоғарыда айтып өткендей әрбір аудан қаланың өзінің ә, әдеп жөніндегі жаңағы бекітілген уәкілдері бар ә, егер олар шара қолданбай ешқандай ә, жаңағындай нәтиже бермей жатқан жағдайда ә, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің біздің жетісу облысы бойынша аумақтық департаменті бар ә, осы департаменттің жанында құрылған әдеп кеңесі бар Ә, тіпті болмаса заң орындары бар прокуратура тағы басқа егер өрескел жаңағы құқықтары бұзылып қылмыстық жағдайлар орын алып жатқан жағдайда қазір мынау сенім телефондары бар өзіңіз білесіз ә, жеке қабылдауы бар әрбір мекеменің басшылары кемінде жаңағы айына өзі өткізіліп тұратын ә, қабылдау күндері бар ғой мысалға менің де аптасына бір рет жеке мәселе бойынша қабылдайтын күндерім бар оның бәрі сайтта Ә, ресми сайттарымызда әкімдіктердің көрсетулі тұр сол бойынша хабарласып тіркеліп содан кейін ә, шағымдан алады болмаса жаңағы электрондық ә, жазба арқылы да ә, қазір электрондық құжат айналымы өзінің шағымдарын бере алады ал мына жетісу облысының мемлекеттік мекемелерінде мемлекеттік қызметшілердің әдеп деңгейін қалыптастыру бойынша нақты шаралар жоспары бар ма әрине бар жыл сайын осы әрбір жылдың соңында Ө, жыл бойы атқарылған жұмыстың қорытындысы шығарылумен қатар келер жылға атқарылатын іс шаралардың жұмыс жоспары жасалады Үху. мысалға биылғы жылы ө, осы 2023 жылға арналған мемлекеттік қызмет істері агенттігі ұсынған үлгілі жұмыс жоспары бар ә, ә, әдеп жөніндегі уәкілдердің қызметін жетілдіру туралы Үху. осы жоспарға сәйкес біз ә, ө, облыстық біздің аумақтық департаментпен бірлесіп өзіміздің біріккен жұмыс жоспарын жасадық Ө, облыс әкім аппаратында және де аудан қалалардағы әдеп жөніндегі уәкілдер өздерінің дербес жұмыс жоспарлары бар ол туралы белгілі мерзімде тоқсан сайын беретін ақпараттары бар қандай шаралар атқарылды ай сайын беріп отыратын Ө, кейбір жарты жылда бір рет берілетін бір жылда бір рет берілетін жаңағындай өздерінің ақпараттары бар сол бойынша оларға талдау жүргізіледі сіз айтып өткен жаңа міндеттерді жүзеге асырудың қандай құқықтық механизмдері бар мысалы мемлекеттік бірінш... органдарда иә өзара байланыс и жаңағы енді ең біріншіден ә, бізде ә, мына ә, оның құқықтық механизм дегенде қазақстан республикасының конституциясына мемлекеттік қызмет туралы заңына ә, мынау әдеп кодексіне басқа осы саладағы заңнамаларға сүйене отырып еңбек кодексіне дегендей сонымен қатар біздің жетісу облысының өзінде осы жетісу облысы құрылғаннан кейін облыс бойынша ә, мемлекеттік қызмет істері ә, агенттігінің аумақтық департаментінің басшысы және жетісу облысы әкімі аппаратының басшысы және жетісу облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілінің арасында осы қызметтік әдеп нормаларының сақталуын және мемлекеттік қызмет туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл туралы заңнама мен әдеп кодексін бұзушылықтардың ә, профилактикасын қамтамасыз ету саласында мына ортақ іс қимыл сосын жергілікті атқарушы органдардың әдеп жөніндегі уәкілдерінің жұмысын жандандыру мақсатында өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылған енді осы меморандумның аясында қазіргі таңда ә, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің аумақтық департаменті Ә, негізгі нысаналы индикаторлар дейді мысалы қандай қандай шаралар өткізілді оның нәтижесі қандай дегендей ә, ә, әдеп жөніндегі уәкілдердің қызметін бағалаудың өңірлік кестесін бекітті Үху. осы кесте бойынша 90 сайын мынау түйінді нысаналы индикаторлардың негізінде әдеп жөніндегі уәкілдердің қызметі бағаланып тұрады мысалға адамдарды жеке мәселе бойынша қабылдау кездесулер өткізу түсіндірулер консультация беру мына бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс сияқты ол түйінді мысалы индикаторлар бар сол бойынша оның бағасы шығарылады жиі өткізіп тұрасыздар иә жаңағы енді бұл негізі әдеп жөніндегі уәкілдердің қызметінің тиімділігін арттыру сосын сапасын арттыру мақсатында жүргізілетін болғандықтан ә, алдағы уақытта да осы мемлекеттік қызмет саласында өзінің бір нәтижесін береді деген ойымыз бар жақсы ал азаматтық қоғам институттарымен өзара байланыстарыңыз бар ма егер бар болса ол қалай жүзеге асады бүгінгі таңда азаматтық қоғамның атқарып жатқан қызметі ә, біздің қоғамда өте ә, мәні де зор ә, сондықтан да Ө, осы мемлекеттік қызмет азаматтық қоғамның арасындағы байланыс ол бірімен бірі сабақтас үздіксіз жүріп отырады Ө, мысалға кәсіподақ ұйымдары бар жеке қоғамдық бірлестіктер бар қазақстан халқы ә, ассамблеясы бар Құх. содан кейін ана кәсіпкерлердің палатасы деген сияқты осы әрбір қоғамдық кеңес ә, осы азаматтардан құралған мысалға облыстық мына ә, біздің мемлекеттік қызмет істері департаментінің жанынан құрылған әдеп кеңесі бар ақсақалдар алқасының төрағасы мысалға мүшесі бұлардың бәрі бір бір қоғамдық институттың өкілдері біз осы кісілердің қатысуымен мына жергілікті жерлерде аудандарға шыққан кезде Ө, сұрақтарына жауап беріп жеке қабылдаулар ұйымдастырамыз мемлекеттік қызметшілермен кездесулер ұйымдастырып оларға осы мемлекеттік қызметтегі жиі кездесетін болып тұратын құқық бұзушылықтың қалай алдын алу керек қалай оған жол бермеу керек мемлекеттік қызметтің сапасын қалай арттырамыз деген бағытта бірлесіп жұмыс жүргіземіз сол сияқты мына қызмет деп аталатын мемлекеттік және банк қызметкерлері қоғамдық қызмет көрсету қызметкерлерінің салалық кәсіподақ бірлестігінің филиалыменен де өзара меморандумға қол қойдық егер мемлекеттік қызметшілердің құқығын қорғау саласында тағы басқа мынау заң тұрғысында әйтпесе біріккен шараларды ұйымдастыру бағытында осы ә, кәсіподақ ұйыммен де бірлескен шараларды жоспарлап өткізіп жатырмыз сіз жаңа айттыңыз ғой аудандарға шығып тұрамыз деп иә жалпы аудандағы мемлекеттік қызметшілердің ә, белсенділігі қалай деп күн кеңеспен қалай тығыз қарым қатынас орнатқан ба сіздерге сенімдері қалай ә, жалпы енді қай мекеменің болсын мемлекеттік қызметшілердің өзінің ә, олардың функционалдық міндеттері бар ғой атқаратын қызметтері ол мемлекеттік қызмет болғандықтан бәрімізге ортақ заң біреу сондықтан да ол аудан болсын қала болсын ауылдық округ болсын әйтпесе облыстық басқарма болсын облыс әкімінің аппараты болсын біз осы заңның аясында бәріміз жұмыс жасаймыз заң талаптарына бағынамыз ең бастысы сол бұл мемлекеттік қызметтің міндеті халыққа қызмет ету осы халық пен мемлекеттің арасындағы көпір ретінде көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің сапасын арттыру және мемлекеттің мемлекет басшысының үкіметіміздің қабылдаған ә, бағдарламаларын ә, соны жүзеге асыру болғандықтан бұл жерде өңірлік әйтпесе облыстық деп мынандай бір шекара қойылмайды жалпыға талап бірдей жақсы ал мемлекеттік қызметке алғаш қабылданған жаңағы мемлекеттік қызметкерлермен қандай жұмыс жүргізесіздер жалпы жұмыс жүргізіле ме оларға тест тапсырмалары конкурстар өткізіп дегендей тәжірибе алмасу өте ме олар ең бірінші алғаш мемлекеттік қызметке келген адам әрине бірінші тест тапсырып анау конкурстық іріктеу комиссиясына қатысып сонан жеңгендері барып ә, қорытындысы шығарылғаннан кейін комиссияның қызметке қабылданады ғой бірақ ол білім алу білімді болу бір басқа дағы, осы мемлекеттік қызмет саласында өзін өзі ұстай білуі осы кодекстің ә, мемлекеттік қызметтің талаптарын сақтай білуі бұл енді ә, адамның бойына берілген тәрбиемен содан кейін өмірлік тәжірибемен қалыптасатын нәрсе болғандықтан біз жаңадан қабылданған жас қызметкерлерге тәлімгерлеу тәлімгерлер бекіту бұрыннан қызметте жүрген өзінің әріптестерінің ішінен ә, оларға білмеген жағдайлары болса түсіндіретін қандай жағдайда қандай шешім қабылдауға көмекке келетін осындай тәлімгерлер институты бар ол әр мекемеде жастарға сөйтіп көрсетіліп отырады оның сыртында оларда қандай да қандайда бір сұрақтар туындап жатса оларға консультациялық көмек беру ә, содан кейін мәселелері бойынша ә, сол тиісті мекеменің басшысынан бастап мысалға әдеп жөніндегі уәкілге дейін өзара біздің байланысымыз тығыз қалыптасқан ә, әдеп жөніндегі уәкіл ә, жылына кемінде екі рет мынау ұжымдардағы моральдық психологиялық ахуалды бақылау мақсатында анонимдік сауалнама жүргізеді Үху. осындай сауалнама жүргізу барысында мысалға жетісу облысының басқармалары жаңадан құрылды мен жыл көлемінде барлық басқармаларды бекітілген кесте бойынша аралап оларменен кездесіп сұрақтарына жауап беріп жаңаға анонимдік сауалнаманың нәтижесі бойынша егер қандай да бір жұмыста ауытқушылық байқалған жағдайда мекеме басшысына ұсынымдар береміз сол сияқты мемлекеттік қызметшілердің қызметтен тыс жұмыста бөгелу олардың демалыс мереке күндері өздерінің жеке уақытында шамадан тыс заңсыз жұмыстарға тартылмауы осы мәселелерде ұдайы бақылауда тұрады жаңағы анонимдік сұрақтар дедіңіз ғой иә сауалнама сауалнамалар арасында жиі мысалы соған тоқтала кетіңізші мысал ретінде келтіріп анонимдік сауалнамада енді бұл жерде ә, біздің ана ә, екі түрлі сауалнама бар деп айттым ғой біріншісі моральдық психологиялық қуал ұжымдағы ол енді ұжымда қандай моральдық психологиялық қуал қалыптасты ә, басшылардың ә, мемлекеттік ә, мемлекет қызметшілердің өзінің басшыларына сенім деңгейі содан кейін өзінің әріптестеріне сенім деңгейі содан кейін ұжымдағы мынау іскерлік орта қалай қалыптасқан деген сияқты өзі бірнеше сұрақтардан тұрады соны қараған кезде бұл жерде бізде енді ұдайы осындай проблема кездесіп жатыр деп айтуға болмайды ондай тұрақты проблемалар жоқ бірақ ә, тіршілік өмір болғаннан кейін ұжымда бірлі жарым ә, кездесіп тұрады мүмкін біреуді біреу жақтырмайды ұрсып қалатын жағдайлар болады ондай жағдайда тағы да басқа да жағдай анықталып жатса біз бірден ол жерде ә, кәдімгі әңгімелесу өткізіп ә, содан кейін ә, ары қаратай дұрыс арнаға жұмысты бұру мәселелерін қарастырамыз ғабит аға мысалы әдеп жөндегі уәкіл жұмысында ә? бақтармен жұмыс істеу тәжірибесі қалай қалыптасуд біз мысалы сіздің ә, біздің телеарнамызда әдептен озбайға атты бағдарламаңыз өтетінін білеміз ал мынау жергілікті жердегі әдеп жөніндегі уәкілдер бұл бағытта қандай жұмыстар атқарады ә, бұқаралық ақпарат құралдарыменен жұмыс істеу әдеп жөніндегі уәкілдерге өте маңызды бұл жаңа біздің сөзіміздің басында айтып өткендей ә, осы үлгі жұмыс жоспарында да көрсетілген әрбір әдеп жөніндегі уәкіл осы өткізіліп жатқан шараларды ақпараттық сүйемелдеу мақсатында осы бұқаралық ақпарат құралдарымен тығыз байланыста болу ол аудандық қалалық газеттер облыстық газеттер әлеуметтік желілер осы телеарна мысалға республикалық телеарнаға болмаса радиоға шығып ұдайы өздерінің атқарып жатқан іс шаралары жөнінде халықты ақпараттандырып отыру себебі әдеп жөніндегі уәкілдердің бар екенін біреу білсе көпшілік болған біреу білмеуі мүмкін ол қандай жұмыс атқарып жатқанын да білмеуі мүмкін кейде тіпті ә, біздің ана облыстық газетте қабылдау кестеміз жарияланып жатса да облыс әкімінің ресми сайтында қабылдау күндеріміз көрсетіліп тұрса да ә, сұрап хат жазып жатады сіздер қабылдайсыздар ма қашан қабылдайсыздар дегендей сондықтан да жалпы көпшілікті ақпараттандыру мақсатында біз қандай да бір шара өткізсек әрбір әдеп жөніндегі уәкілдің өзінің ә, фейсбук мысалға парақшасы бар сол жерде жазып Ө, фото отчет дейміз ғой енді фотоларын көрсетіп жіберіп отырады Ө, сол сияқты оның сыртында мына аудандық қалалық газеттерге мақалалар беріп отырады содан кейін біздің жетісу газетінде маман мінбері деген айдарменен шығып тұрады мына вестник жетісу газеті шыға бастағалы Ө, Ө, бұл газетке де оғынға дейін бұрын агни алатауға беріп біз Ө, Ө, осындай Ө, мемлекеттік қызмет жайлы арнайы беттерменен жариялап тұрамыз тұрғындарымызға түсінікті бола кеті. сіздің қабылдау күніңіз қай күнде? мен әр аптаның жалпы егер маған қабылдауға келемдеген деген адам болса ә, жаңағы ә, біздің облыс әкімі аппаратының ресми сайтында түгел жазыл тұр енді ә, аптаның қай күні ә, маған қоңырау шалып хабарласып келем деп жатса мен қабылдауға егер сол аралықта іс сапарға шықпай жұмыс орнында болсам ол күнге қаратпай Ө, мүмкіндік болып жатса қабылдай беремін тосқызбай егер алыс ауданнан келіп жатқан адам болмаса болып жатса ал енді алдын ала хабарласып келемін десе әр аптаның бейсенбісі сағат он бес нөл нөлден дейін жеке қабылдау күні ол кесте бойынша бекітілген бірақ дәл сол күнге қадалып қалған нәрсе жоқ сұрақтар туындап жатса хабарласса біз телефонмен де консультация кеңес беріп отырамыз қандай сұрақтармен сізге келуге болады бағана сөзім басында айтып өттім ғой әдеп жөніндегі уәкілдің міндеттері Үх. мысалға бұл осы мемлекеттік қызмет саласындағы мынау әдеп мәселесіне байланысты болады содан кейін кейбір мемлекеттік қызметшілерге байланысты біреулердің наразылығы туындап жатады әйтпесе қандай да бір ә, келеңсіз жағдайлар туралы келеді болмаса өзінің бір ә, орындалмай бірнеше рет барып іске аспай жатқан жағдайлары болады алматы облысы болып тұрған кезімізде біздің әлі бөлінбей тұрған кезде маған мысал үшін айтып өтейін ө, бір ауданнан арыз түсті мысалға ө, көп балалы бір ана төлқұжатын жоғалтып алған ол пандемияның кезі ө, оның кейін жерге тіркеуге тұра алмайды барса бізде пандемия оффлайн қабылдамаймыз онлайн келіңіз дейдір бір, бір шеңбердің несінен шыға алмай содан ол маған хабарласты мен ауданға шығып барып сол жерде тиісті ә, мемлекет қызметшілерді жинап оларменен әңгімелесіп ә, бір айналасы төрт бес сағаттың ішінде біз ол кісінің мәселесін шешіп құжаттарын ресімдеуге тиісті жағдайларды тиісті мекемелердің ә, басшыларының басын қостық кейде осындай бір салғырттықтың әсерінен болып жатады жергілікті органдарда мәселе шешімін таппаған жағдайда ауданның ә, алыс шалғай ауылдардың тұрғындары бізге облысқа келіп шағымдануға мәжбүр болады сондықтан да біз ұдайы мына аудандарға іс сапарға шыққан кезде кездесу өткізгенде ауылдық округтің әкімдеріменен көпшілік алдында сөз сөйлеу мәдениеті мына бұқаралық ақпарат құралдарында сөйлеу мәдениеті жалпы азаматтармен қарым қатынас әдеп кодексінің мысалы қағидаттарын сақтау бойынша семинар кездесулер өткіземіз әдеп кодексінің ә, негізгі басты алты қағидаты бар бұл қағидаттар бір қарағанда қарапайым оңай а, бірақ арғы жағын терең үңіліп қарасаңыз бүкіл мемлекеттік қызметтің соған бәрі барып тіреледі мысалға бірінші қағидаты бұл адал ниеттілік дейді адал ниеттілік дегеніміз не қандай нәрсені бастамас бұрын адамда әуелі ниет пайда болады ғой ой ниет содан кейін әрекет жасап іске асырады мысалға сіз мемлекеттік қызметке келдім деңіз қандай оймен келдіңіз ниетіңіз қандай Үху. осы жерден бір ә, сыбайластар тауып тезірек бір нәрсені қымқырып байып кетем деп келдіңіз бе әуел бастан жоқ әлде мемлекетке халыққа қызмет істеймін деп келдіңіз бе ә, қандай оймен келдіңіз мінекей ә, мына әдеп кодексінің қағидатының алғашқы талабы ниет адал болу керек келген адамның өкінішке орай адам баласыішінде дейді кейде ондай жағдайларда орын алып тұрады оны біз естіп жатамыз мына құқық заң саласының қызметкерлері осындай әшкерелеп жатқан кезде ә, ал енді екінші ә, қағидат бұл ә, адалдық дейміз қағидат адалдық деген осы мемлекеттік қызметке кірдің екен осы шектеулерді заңды бәрін қабылдадың себебі мемлекеттік қызметшіге белгілі бір шектеулер бар Mm -hmm. оны қабылдағаннан кейін сен өзіңнің қабылдаған антыңа осы шектеулерге келген адал болуың керек mm -hmm. жаңағы адал ниеттіліктен басқа сосын келесі қағидат бұл мынау әділдік қағидаты mm -hmm. бір қарасаңыз әділ болу оп оңай сияқты заң бойынша шешім қабылда болды, болды. артық нәрсе керек жоқ бірақ өзіңіз білесіз, қоғамда өмір сүргеннен кейін лауазымды тұлғалар бар ықпалды топтар бар ықпалды адамдар бар қандай да бір ұйымдар бар солардың ешбірінің мына ықпалына қарамастан заңның аясында ешкімнің мүддесіне нұқсан келтірмей әділ шешім қабылдау ол мемлекеттік қызметшінің міндеті мінекей yeah. оның ар жағында мысалға ашықтық қағидаты деген қағидат бар mm -hmm. ашықтық деген ол әгі, келген адамдарды қарамаңдап, қызметкерлерді жүре тыңдап ешнәрсенің жөнін айтпай ә, жүрсең ашықтық қағидаты бұзылады біз осы мемлекеттік қызметке келгеннен кейін мемлекеттік қызметті халыққа ұсынғаннан кейін алдымызға келген әрбір адамды клиент деп қабылдап оған қандай мәселемен келді мән жайын ашып түсіндіріп болатын нәрсе болады болмайтын нәрсені болмайды не себептен болмайтынын заңнаманы түсіндіріп беруге міндеттіміз содан кейін мынау сыпайылық қағидаты деген бар театр кимілгіштен басталады дейді ғой сыпайылықтың өзі мемлекеттік қызметшінің ну, иман жүзділігі көркем мінезі былайша айтқанда көшеде қоғамда өзін өзі ұстауы сырт келбетіменен сырт киімімен қоғамның тарапынан сын туғызбау мәселелері осының бәрі осы сыпайылық деген ұғымға келіп кіреді оның ар жағында алтыншы қағидат мынау клиентке бағдарлану дейді бизнесте клиенттің айтқаны әрқашанда дұрыс деген бір қағидат бар ғой сол сияқты біз осы қазақстан республикасының басты байлығы қоғамның адам деп конституцияда көрсетілгеннен кейін біз әрбір алдымызға келген адамды клиент деп қабылдап оған жан жақты қызмет көрсетуге тиіспіз мінекей мынау әдеп кодексінің негізгі қағидаттарының осы бүткіл мемлекеттік қызметтің тұтқасы дейтініміз сол егер осы алты қағидат сақталса онда біздің әділетті қазақстан құрамыз қазақстанның болашағы жақсы болады деп айтуға негіз бар бірақ мұның бәрі адамның санасы арқылы келеді ә, біз әрбір мемлекеттік қызметші өзінің санасында өзгеріс жасамай осы әділдікке ұмтылмай ә, жаңа қағидаттарды ұстанбаған жағдайда оның еш уақытта жете алмаймыз ал ә, егер мемлекеттік қызметшілердің бет бетбұрыс жасалып қоғамның тарапынан да себебі мемлекеттік қызметші басқа планетадан басқа жақтан келген адам емес қой ол осы қоғамның тәрбиесінің жемісі біз қандай азамат тәрбиелеп бердік мемлекеттік қызметке соның нәтижесін өзіміз көреміз сондықтан да ол тәрбие отбасынан оқу орнынан содан кейін мынау мемлекеттік қызметке келген мекемеден ары қарай табады оның бәрі бірімен бірі сабақтас дүние деп ойлаймын мемлекеттік қызметкерге ең бастысы осы алты қағидатты сақтау керек дейсіз ғой иә алдағы уақытта жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз иә уәкіл ретінде ә, жалпы ә, әдеп жөніндегі уәкілдер институты қалыптасқан уақыттан бері ә, осы ә, бұл институттың жұмысын ұйымдастыру мәселесі мысалға әдеп жөніндегі уәкіл біреу ақ әр мекемеде ә, мысалға облыс әкімі аппаратында мен Ө, бір штаттық бірлікте болғанымен жаңа аудандық қалалық ә, ә, әкімдіктерде ол жеке штат емес ол өзінің міндетіне қоса атқарып келе жатыр сондықтан да бұл бағыттағы жұмысты қалай жетілдіреміз деген мәселе біздің республикалық осы әдеп жөніндегі уәкілдердің форумында талқыланбақшы осы маусым айында ақмола облысында республикалық әдеп жөндегі уәкілдердің алғашқы форумы өткізілгелі отыр бұйыртса сол форумға барған кезде басқа өңірлерде қандай мәселелер бар қандай мәселе жоспарларымыз бар дегендей тағы да ә, біздің негізгі ортақ чатымыз бар сол жерде де талқылап қай бағытта жұмыс істеу тәжірибе алмасу мәселесі болып тұрады ә, оның сыртында енді жоспарымызда мына мемлекеттік басқару академиясының біздің талдықорған қаласындағы филиалы бар ғой сол жерде қонақ дәрісі деп аталады тыңдаушыларменен әр аудандардан келген мемлекеттік қызметшілермен біз қонақ дәрісін өткіземіз ол ә, жерде қойған сұрақтарына жауап береміз қандай мәселе қызықтырады сол жөнде. содан кейін ә, алда мемлекеттік қызметшілер күні келе жатыр оның қарсаңында да үм, сол үздік мемлекеттік қызметші деген байқау өткізіліп жатыр облыстық ә, деңгейі аяқталып қазір республикалық деңгейіне шықты мынау жиырма тоғызыншы мамырға дейін қазір ә, облыс бойынша үздік әдеп жөндегі уәкіл деп аталатын ә, осындай байқаулар өтіп жатыр осының бәрі де мынау әдеп саласындағы мемлекеттік қызметті жетілдіру мәселесі негізгі жоспарларымыз да осы ғой Ұғым. рахмет аға студиямызға келіп мына әдеп жөндегі уәкілдің негізгі жұмысын айтып алдағы жоспарларыңызбен бөлісіп жатқандарыңызға алғыс айтамыз қымбатты көрермен бүгінге айтарымыз осы аман сау болыңыздар